Ұшқан ұя повесінде Бауыржан Момышұлының балалық шағы туралы айтылған. Ол бала кезінде 3 жасында анасы Разия қайтыс болып, әжесінің қолында өсіп, аңыз әңгімелермен өскен. Әкесі оған өзі ақыл кеңес беріп отырған. Ол есейе келе де әжесінің аңыз ертегілерін әлі ұмытпаған. Ұшқан ұя повесі ол яғни осы төңіректе өрбиді. Бұл повесте Бауыржанның өзінің түсінігі бойынша балалық шағында апасы мен ағасы оған дөрекі қарады деп ойлады. Ал шын мәніне келетін болсақ, Бауыржан есейе келе олардың Бауыржанды шын жақсы көріп, және де дұрыс тәрбиелегенін түсініп, өзінің райына қайтып отыр. Ал қазіргі қоғаммен салыстыратын болсақ, осылай аға іні немесе апасы мен інісі ренішіп қалатын болса, көпке дейін татуласпайды. Немесе бір-бірін түсіне алмай, араздасып солай жүре береді. Сөйтіп, іні аға немесе іні апа деген қарым-қатынас мәңгілікке тоқтап қалады. Бауырды түсіне білу керек, немесе қарым-қатынасты дұрыс ұстана білу керек. Бауыр деген ыстық сезім береді ғой. Апке де, аға да ол саған қорғаныш болады. Татуласуға асығу керек. Повесте мынандай үзінді бар. Әкесі баласын жетатасын білуге тәрбиелейді. Яғни, үйге адамдар келген кезде одан жетатасын сұрайды. Ең алдымен өзінің атын сұраған кезде ол Бауыржан дейді, сенің әкең кім деген кезде Момыш дейді, ал әкеңнің әкесі, яғни атаң кім деген кезде ол Имаш деп жауап береді. Негізі қазіргі уақытта жетата білу бізге өте қатты, жетата білуге біз өте қатты міндеттіміз. Себебі деген ол қазіргі уақытта да бізге өте қатты көмектеседі, және де өте қатты бізге біліп жүргеніміз дұрыс. Момыштың әкесі бір күні өзінің үйіне ақсақалдарды шақырып, дастарханның үстіне қымыз құйып отырғанда, баласын шақырғанда айтады: балама, мен сені сәлемдесуге үйретіп едім ғой, неге амандаспайсың дейді. Сол кезде баласы Момыштың ұлысы далаға шығып, қып-қызыл болып тұрып, ішке кіріп, барлық ақсақалдармен амандасып, ақсақалдар оны жарайсың балам, басынан сипап, жақсы сөздер айтып жүреді. Сол кезде Бауыржан әкесінің алдына келіп отырып, әкесі айтады: жақсы балам, осы жақсы баланың үлгісі дейді. Бұл повесте Бауыржан Момышұлы сәлемдесу мәдениетін айтып тұр. Сәлемдесу ол қазақ әдептің бір бөлшегі. Шығарманың ұшқан ұя аталу себебі бала тәрбиесінің отбасыдан басталуынан. Шығармада автор өзінің балалық шағын сипаттай отырып, қазақтың ұлттық дәстүр, ұлттық тәрбиесін көрсетіп, ата-ананың рөлін және отбасылық құндылықтардың маңыздылығын көрсетті. Бұл ұядан не көресің, ұшқанда соны ілесің деген ойды қалыптастырады.